Арман Терекуремен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқтар Қалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. Демалыс күндері өңір құтқарушылары үшін қарбаласқа толы болды. Наурыздың 5 мен 9 аралығында қар құрсауынан 184 жерлесіміз құтқарылды. Өткен аптада 15 өрт тіркеліп, оның салдарынан 3 адам көз жұмды. Ел үшін ерінбей еңбек еткен Есім Шайкин көзі тірі болғанда 95 жасқа толар еді. Соғыс ардагері, социалистік еңбек ері, екі рет Ленин орденімен, еңбек қызыл ту құрмет белгісі ордендерімен және медальдармен марапатталған жерлесіміз жайында бірер минуттардан кейін білетін боласыздар. Петропавлда қазақ күресінен 11 өңірдің палуаны қатысқан батыр қолбасшы Ақын Қожаберген Жырау атындағы республикалық турнир өтті. Экономикалық өсім 3%-дан жоғары болуы тиіс. Үкіметтің алдында осындай міндет тұр. Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев премьер-министр Асқар Маминді қабылдау барысында осылай деді. Өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір атты партияның сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру үшін жол картасы қабылданған болатын. Бүгін соның аясында жоспарланған шаралар реті баяндалды. Бұдан бөлек дағдарыс кезінде ұлттық экономиканың тұрақтылығын сақтау үшін атқарылып жатқан жұмыстар талқыланды. Бүгінде өңдеу өнеркәсібі, құрылыс және ауыл шаруашылығы негізгі драйверлер болып саналады. Қызмет көрсету секторы қалпына келе бастады. Кәсіпкерлік субъектілерін қолдау үшін іскерлік белсенділікті ынталандыру шаралары үш бағытта жүргізіледі. Ол қаржыландырудың қолжетімділігін қамтамасыз ету, бизнеске түсетін ауыртпалықты азайту және өткізу нарықтарының қолжетімділігін кеңейту. Елбасы қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев Әсет Исекешевті қабылдады. Кездесуде осыған дейінгі кеңес отырысында берілген тапсырмалардың орындалу барысы баяндалды. Тұңғыш президент отандық әскери өнеркәсіптік кешенді дамыту мәселесіне ерекше назар аударды. Алдағы 5 жылға арналған ұлттық қауіпсіздік стратегиясын іске асыру міндеті тұр. Сондай-ақ азаматтардың қауіпсіздігіне төнетін қатерлерді анықтау және оларды болдырмау бойынша жүйелік шаралар әзірленуі тиіс. Осы мәселелер жан-жақты талқыланды. Біз қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткіздік, онда өте маңызды мәселелер талқыладық, тиісті стратегияны бекіттік, оның шеңберінде жұмысты ұйымдастыруға жет. Қауіпсіздік кеңесінің аппараты ондағы қойылған міндеттердің орындалуын қадағалауға жет. Біз өзіміздің әскери кешенімізді дамытпай отырмыз. Әскери өнеркәсіпте өзіміздің қауқарлы базаны қалыптастыру керек. Заманауи қарулануға баса мән берілуі тиіс. Ұсыныстар бар. Елімізде электр қуатының бағасы қымбаттауы мүмкін. Энергетика министрлігі тарифті көтеру туралы бұйрықтың жобасын жариялады. Енді құжат 26 наурызға дейін талқыланады. Ведомство бұл әрекетін энергия өндіруші компаниялардағы шығындардың артуымен байланыстырып отыр. Қымбатшылық халықтың қалтасына салмақ, бірақ сапалы қызмет алуды әркім қалайды. Ол үшін тозған жел мен ескірген жабдықты жаңалау қажет. Бұл ретте халық пікірі ескерілсе құба-құп болар еді дейді жұрт. Халыққа жақсы жағы болса, біз қарсы емеспіз ғой. Баға өссе, демек, олардың сапасы, жұмыстары өзгереді, жақсарады деп сенемін. Бағаны өсірмейсе, өте жақсы болушы еді. Қазір халықтың да қамын ойлау керек. Былтыр еліміздің энергетикалық жүйесінде 4,5 мыңға жуық технологиялық ақау орын алған. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 11%-ға артық. Бүгінгі таңда электр қуаттарының авариялық істен шығуы, тұтынушылардың электрін жабдықтау сапасының төмендеуі және Қазақстан бір тұтас электроэнергетикалық жүйесінің көрші елдерге тәуелділіктің ұлғаюы жағдайлары жиілеп кетті. Себеп көп, мәселен, энергия өндіруге қажет шикізат бағасы да тұрақсыз. Қаражыра көмірі 8,6, Богатырь көмір серіктестігінің қара отыны 9,9%-ға қымбаттаған, оны тасымалдау шығыны 7%-ға артқан. Жаңартылған энергия көздерін міндетті сатып алу 68, шығындары 49%-ға өскен. Айлық есептік көрсеткіштің ұлғаюына байланысты бюджетке төленетін міндетті төлемдердің шығыны да артты. Мұның сыртында газ тасымалдау құны мен жөндеу жұмыстары тағы бар. Сарапшы тариф өсіру арқылы жаңа станциялар саламыз деуге болмайды дейді. Бұған тарифтің шамасы жетпейді. Бағаны біртіндеп көтеру арқылы қолда бар құрал жабдықтарды жөндеуге ғана болады. Ал бұлай істемесе тұтынушы жарықсыз қалуы мүмкін. Мы должны понимать, что электрические станции на сегодня... Электростанциялары өндіріс пен тұрғындарды үздіксіз электр қуатымен қамту үшін жан-жақты жұмыс істеп жатыр. Кейінгі 3 жылда тариф деңгейі тұрақты болды. Тұтынушы қалтасынан төленген ақша ертеңгі қызметтің сапалы болуына жұмсалады. Осыны біз дұрыс түсінуіміз керек. Өткен жылы 37 энергия өндіруші компания министрлікке шекті тарифтерді өзгертуге қатысты өтініш берген. Қазір ведомство тиісті жұмыстарды пысықтап жатыр.
Соғыс ардагері социалистік еңбек ері, екі рет Ленин орденімен еңбек қызыл ту құрмет белгісі ордендермен және медальдармен марапатталған. Осындай құрметке ие болған Есім Шайкин көзі тірі болғанда биыл 95 жасқа толар еді. Ел басқарса да асыра сілтеушілікке жол бермей, халық үшін еңбек еткен жерлесіміз жайында мұрағат материалымен таспада сақталған жазбалардың арқасында Гүлнәр Сайлауғызы материал өзірледі. Есім Шайкин 1926 жылы қазіргі Жамбыл ауданы Үлгі ауылында 10 наурызда дүниеге келген. Жастайынан еңбекке араласқан Есім Шайкелі 41-дің 40-ында 18 жасында майдан даласына аттанады. Жеңістің ақтаңын Эльбада қарсы алып, кіндік қаны тамған туған жеріне аман оралады. 1951 жылы колхоз жұмысына білек суана кіріседі. Алғашқы күннен-ақ ол еңбек қорлығы мен әділдігімен көзге түседі. Еңбек ерінің арқасында Үлгі ауылына мектеп пен 20-дан астам үй салынады. Ерімізге біз жүзеп қалғамыз. Ең бөлімші болықты, бөлімші сақпыз ұдырай бастағанда жүзен күліп қалдық. Соған ел жүзеп атқасының өзінің туған елі қой, осы елге есекен келіп сол басқарма болды. Сол басқарма болған арқасында, топырағы торқа болсын, осында 24 жыл стенасын салуға көмектесті. Соның барлық материалын қайдан тапсын, сол әкеп берді. Есім Шайкеұлының әр шешімі тек ел үшін, халықтың әл-ауқатын арттыру үшін ғана қабылданды. Ол уақытты ұмытып, барын тасымен жұмысқа берілетін еді деп еске алады замандастары. Әсіресе 1975-1985 жылдары Сергеев қазіргі Шалақын аудандық партия комитетінің бірінші хатшысы болып жүрген кездері көпшіліктің жадында. Сондықтан да құрметті азаматқа осыдан 5 жыл бұрын аудан орталығында ескерткіш орнатылды. Көп ағаш егілді, көп балабақша ашылды, көп мектеп ашылды. Қазір осы мектепте, осы балабақшада қазір бәрі жұмыс істеп жатыр. Больница ашылды, осы больница, ода стадион ашылды. Сондықтан әкеміздің істеген жұмысы көп, сол енді осы Сергеевка өмірінің тұрғындарының есінде бар. Сондықтан ол елге, жұртқа бәріне де мыңда бір рахмет. Осы ауданның территориясында өшпес із қалдырып кеткен адам. Мінекей көздерін көріп тұр, мынау ағаштарды көрдіңіздер. Қай көшемен жүрсеңіздер де мінекей Есім Шайкеновтің ізі жатыр осы ағаштарда. Бұл жалғыз осы аудан орталығында емес, барлық аудандағы елді мекендерде есекеңнен қалған осындай іздер көп. 1986 жылы зейнетке шыққанымен де Есім Шайкин қол қусырып отыруды білмеді. Ауыл мен ауданды көркейтуге, халықтың тұрмысын түзеуге атсалысты. Сол елге келіп, әлде болса күш-қуатының барын сол елге бір кішкене шамалы болса да пайдасын тигізсем, халқыма, жерлестеріме деген ойы болды ғой деп ойлаймын. Ол кісі қандай атаққа болсын, қандай бір мәселелерге болсын, ол кісі лайықты, оны еске алу, оның істеп өткен, жүріп өткен жолын мынау кейінгі жастарға үлгі ету, еңбек адамы әр уақытта жоғары тұратынын айту, мен ойлаймын, сол Есім Шайкеновтің өмірінен алып үлгі себінде жұртқа, барлыққа айтуға болады деп. Өзінің өмір жолында ел үшін, халқы үшін көптер төккен Есім Шайкинді нағыз еңбек адамы деуге болады. Ол кеңес үкіметінің қатал тәртібінде 90-шы жылғы тоқырау кезеңдерді де бастан өткерді. Көпшілік көрген қиыншылықты жеңуге атсалысты. Өзінің артынан із қалдыруға, игі іс тындыруға талпынған азамат. Ол сұхбаттарының бірінде мен не істесем де жерлестерімнің жағдайын жақсарту үшін істедім деген екен. Жұмысты бүйреніп қалған, отыруға шама келмеді. Сосын ел сағынып, кей уақытта сол ауыл сағынғанда кейде үлкен болсам да, жасым жасап қалған болсам да, жылап сағынатын уақыттар болып жүрді. Соны елге келіп отырмын, елде біраз жұмыс істеп, заман өзгере бастады. Сосын осында біздің ауданның басшылары әкім бол деп жіберді. Осыны істеп жатырмын, енді 3-ші жылға кетіп бара жатыр. Еңбекке араласқан күннен ақ Есім Шайкеұлы бірқатар лауазымдық қызметтерде болды. Соңғы қызмет орны Благовещенко селолық округінің әкімі болды. Ол 2002 жылы өмірден озды. Есім Шайкиннің еңбегі еленіп бағаланды. Оған Қазақ СССР кеңесі жоғары президиумының құрмет грамотасы, еңбек қызыл ту ордені, құрмет белгісі, Ленин ордендері бірнеше мәрте табысталды. Сонымен қатар 1976 жылы Есім Шайкинге социалистік еңбек ері атағы берілді. Гүлнәр Сайлауғызы, жаңалықтар қызметі.
Биыл облыс аумағында жауған қардың мөлшері нормадан асқан, сондықтан көктемде су тасқынының болуы ықтималдығы өте жоғары. Тілсіз жаудың алдын алу үшін коммуналды қызметтер қазірден күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Шаһар көшелерінен қар шығарылып, су ағарлар тазартылып жатыр. Қар үйінділерін қала сыртына шығаруға 300-ге жуық техника тартылған. Мұнымен 20 мердігер компания айналысып жатыр. Жағдайға байланысты Айкөмек ахуал орталығына шағымдар мен өтініштер де көптеп түсуде. Мамандардың айтуынша, өтініштер аяқсыз қалмайды. Көшеден қар шығару жұмыстары кезекпен атқарылады. Қазіргі кезде бізде су тасқын алдын алу шаралары аясында барлық жеке секторда рабочий кенті, жұмысшы кенті, Ойғала ауданы, Береке ықшам ауданы, Хром завод, Заречный ықшам аудандарында қар шығарылып жатыр. Күндізгі 15:00-ден басталады жұмыстар, таңертеңге дейін өткізіледі. Тізім бойынша барлық көшелерді тазартып жатыр. Одан бөлек бізде су ағарларды тазарту бойынша жұмыстар жасалуда. Қазір таңда бізде қала бойынша 89 шақырым ашық су ағарлар бар. Соларды қазір кезде тазартып жатыр. Қала бойынша бізде 4 полигон бар. Қарды жіберетін ол Шаховскойда, Рабочий кентінде, Ойқала ауданында және Заречный. Өткен аптада облыс аумағында 15 өрт тіркеліп, оның салдарынан 3 адам көз жұмды. Сонымен қатар өңірде боран болуына байланысты республикалық маңыз бар 7 жол жабық. Жалпы наурыздың 5 мен 9 аралығында қар құрсауынан 184 жерлесіміз құтқарылды. Төтенше жағдай департаментінің мамандары ауа райының қолайсыздығына байланысты алдағы күндері алыс жолға шықпауға шақырады. Өткен аптада облыс аумағында 15 өрт тіркелді. Өкінішке орай 3 адам көз жұмды. Наурыздың 5-і кешкі сағат 18:33-те 101 нөміріне Аққайын ауданының Ленинская ауылында үй жалынға оранды деген хабар түскен. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер 1980 жылы туған ер адамның мәйітін тапты. Марқұмның әйелі бұл кезде үйінде болмаған. Мамандардың алдын ала болжамы бойынша газ плита үстінде тамақ күйіп өрт шыққан және үй иесі иістен уланып қайтыс болды. Өрт Қызылжар ауданында да тіркелді. Мамандар оқиға орнына жеткенше газ баллоны жарылды. Қызылжар ауданының Надежда ауылында өртеніп жатқаны туралы хабар наурыздың 7-ші сағат 16:19-да келіп түсті. Оқиға орнына бірден нөмірі 13-ші өрт сөндіру бөлімінің кезекші қарауылы шықты. Алайда екі арадағы жол 45 шақырымды құрағандықтан сонымен қатар ауа райының қолайсыз болу себебінен ол жаққа жету үшін мамандарымыз 1 сағаттай уақыттарын жоғалтты. Құтқарушылар жеткенше газ баллоны жарылып, үй толығымен және қасында тұрған көлік тұтас жанып кеткен. Үй иесі 1984 жылы туған ер адамның қолдары күйіп қалды. Алдын ала болжам бойынша ол спирттік ішімдік ішіп, темекі шегіп оны сөндірмеген. Төтінші жағдай департамент өкілдерінің сөзінше Қызылжар ауданы Надежка ауылында өртенген үйге мамандар жолды қар басқандықтан уақытылы жете алмаған. Осыдан бір күн бұрын болған боранның салдарынан жолдарды қаралып қалды. Сол себепті біздің қызметкерлеріміз алшалғай ауылдарда тазалау жұмыстарын жүргізіп үлгермеген. Құтқарушылар алдағы күндерде қолайсыз ауа райының сақталатынын айтады. Жалпы үш мерекелік демалыс күнінің ішінде қар құрсауынан 184 жерлесіміз құтқарылды. Мамандардың сөзінше солтүстік қазақстандықтардың көбі алыс жолға шығып батып қалған, немесе медициналық көмек қажет болып аудандық ауруханаларға жете алмағандар. Толысы жауған жауын шашының және ұйытқыған желдің салдарынан техника мен мамандар қарда тазылап үлгермей жатыр. Осы ретте тұрғындарды алыс жолға шығарда абай болуға шақырамыз. Мүмкіндік болып жатса сапарлардан уақытша бас тартқан жөн. Жалпы жыл басынан өңірде 145 өрт тіркелді. Оның салдарынан 22 адам көз жұмды. Облыстық төтенше жағдай департаментінің мамандары жеке секторларда тұратын тұрғындарды қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауға шақырады. Майгүл Сейілбек, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі. Елде қайырымды істер марафоны жалғасын тапқан. Егісте солтүстік Қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаменті қызметкерлерде белсенділік танытуда. Олар жалғыз ілікті қарттар мен ардагерлердің ауласын қардан тазалауға көмектесіп қолғабыс көрсетті. Қайырымды істер марафоны ел көлемінде үлкен қолдауға ие болды. Бұл бастаманы өткен жылдың 90 айында волонтерлар жылының жабылу рәсімінде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жария еткен болатын. Егістен еріктілер ғана емес, түрлі сала қызметкерлері де шет қалмады. Қылмыстық атқару жүйесі департаменті президентінің бастамасымен қолға алынған қайырымдылық шарасынан шет қалған жоқ. Біз ай сайын қарттарға департаменттің зейнеткерлері мен ардагерлеріне көмектесіп тұрамыз. Бір айда ауласын қарттар
қардан тазалап берсек, келесі айда әлеуметтік жағдайы нашар отбасыларға азық-түлікпен көмектесеміз. Ақылбай Жүнісов Заречный кентінде 1978 жылдан бер тұрады. 25 жыл түзету мекемесінде бақылаушы болып жұмыс істеген. Қазіргі уақытта ол еңбегінің зейнетін көріп отыр. Петропавлда соңғы күндері толассыз жауған қардан үйіне кіріп шығу қиындаған. Әжептеу күш береді. Қартайғанда қазір буындарым сақалайды. Соңғы жұма жауған қар менді келеді тастады. Сосын қайтып еді, жігіттер келеді, көмектеседі деп соларға көп рахмет. Қайырымдылық істер марафон аясында бүгінгі күннің өзінде департамент қызметкерлері үш мекен жайға барып, жалғыз ілікті қарттардың ауласын қардан тазартты. Жансая Қайыпова, Раймек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. 10-12 наурыз аралығына өңірде жаңбыр жауы ықтимал. Синоптиктердің мәліметінше бұл күндері қарлы жаңбыр жауып, боран соғып, кей жерлерде тұман түсуі мүмкін. Ресей Федерациясының Екатеринбург жағынан келе жатқан циклон алдағы күндері облыс аумағындағы ауа райына осылайша әсер етпек. Күндіз көктайғақ болмақ, ауа температурасы күндіз -1-6 градус, ал түнде -8-13 градус суық болады деп күтілуде. 11 марта ночью на большей части, днем местами снег. 11 наурызда түнде облыстың басым бөлігінде күндіз кей жерлерде қар, бұрқасын, тұман, көктайғақ болады. Желдің ықпалы 9-14 кей жерлерде, 15-20 кей жерлерде 20-28 метр секундына соғады. Түнде ауа температурасы 7-12 кей жерлерде 15, күндіз 2-7 кей жерлерде 12 градус аяз болады. Боран соғуы мүмкін. 12 наурыз күні кей жерлерде қар жауады, кей жерлерде тұман түсіп, боран соғады. Ауа температурасы түнде 17-22, кей жерлерде 25, күндіз 10-15, кей жерлерде 18 градус суық болады. Полиция департаменті біртіндеп электрондық форматқа көшіп жатыр. Қазіргі уақытта тергеушілер мен анықтаушылар қылмыстық істердің басым бөлігін электронды түрде жүргізеді. Мамандардың айтуынша, мұның артықшылықтары жетерлік. Жыл басынан сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіліміне 954 қылмыстық құқық бұзушылық енгізілді. 772 іс электрондық нұсқада қаралды. Облыс полициясының тергеушілері мен анықтаушылары қылмыстық істерді тергеуді қағазда емес электрондық форматта жүргізеді. Оның басымдылығы көп, бірақ сандық технологияны енгізуде мамандар аздап қиындық көріпті. Что необходимо для производства электронного уголовного дела? Қазіргі таңда е-қылмыстық іс модулінде жұмыс істеу үшін екі монитор. Олардың біреуі қылмыстық қудалау органдары үшін, екіншісі процеске қатысушылардың ісін қараудың барысын көріп отыру үшін. Сондай-ақ процеске қатысушыларға қолдарын қоюға арналған стилус пен планшет бар. Сонымен бірге саусақ ізін тексеруге арналған датчик орнатылған. Облыстың полиция бөліністерінде 138 тергеуші мен 43 анықтаушы еңбек етеді. Бүгінгі таңда қылмыстық істерді электрондық форматта тергеу 80% құрайды. Бұл цифрландыруға көшуге жасалған шешуші қадам. Жыл басынан полицияның барлық аумақтық бөліністерімен 954 қылмыстық құқық бұзушылық сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Оның ішінде 772-сі бойынша электрондық түрі тағайындалды. Бүгінгі күні полиция департаменті бойынша электрондық форматта қылмыстық істерді тергеу бойынша 51% құрайды. Осылайша 2021 жылғы барлық аудандық бөлімшелерімен 643 қылмыстық құқық бұзушылық енгізілді. Оның ішінде 519 іс бойынша электрондық формат тағайындалды. Е-қылмыстық іс форматында 121 іс аяқталды. Сотқа жолдау арқылы 24 қылмыстық іс. Бүгінгі таңда е-қылмыстық іс модулінде жайлы және нәтижелі жұмыс істеу үшін тергеушілер мен анықтаушыларға 134 жұмыс орны құрылды. Жедел уәкілдер, ювеналдық полицейлер, учаскелік полиция инспекторлары және қылмыс желісі бойынша жиі жұмыс істейтін өзге де бөліністердің жұмысы үшін 90 жұмыс орнын жабдықтау жоспарланған. Майгүл Сейілбек, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Полиция департаментінің қызметкерлері Серафима Акишева жұмысында халғары өнерге жақын адам. Жамбылдың өлеңдері мәнерлеп оқып, тілдерді оқыту орталығы өткізген облыстық байқауда жеңімпаз атанды. Онлайн өткен байқау жыл халыбы Жамбыл деп аталып, ақынның 175 жылдығына орай ұйымдастырылды. Тілдерді оқыту орталығы 2016 жылдан бері мемлекеттік қызметкерлерді қазақ және ағылшын тілдеріне оқытып келеді. Бүгінде 2500-ға жуық тыңдаушысы бар. Жақында Жамбылдың 175 жылдығына орай орталық онлайн байқау өткізді. Ол сайыс ақпанның 22-сі мен 26-сы күндері аралығында өтті. Сайысқа облыс бойынша жалпы 18 тыңдаушы қатысты. Онлайн сайысымыздың мақсаты Жамбыл Жамбаевтың шығармашылығын насихаттау,
шығармашыл тыңдаушыларды анықтау, қолдау және де марапаттау. Мемлекеттік тілдің қолданы саясын кеңейту. Қазылар алқасы байқауға қатысушылардың мәнерлеп оқу шеберлігін, қазақ тіліне тән дыбыстардың дұрыс айтылуын, екпін мен интонациясын бағалады. Полиция департаментінің қызметкері Серафима Окишева қойылған талаптарының бәріне сай болып шықты. Жауда қалып Ленинград, жаралған жоқ көңгілі, жасағамын өмірді, жау біткенді жеңгілі. Саудыратып сүйегін, топпыраққа көңгілі. Қазақстан жерінен тұтағандай елкегі, жолды кернеп қол кетті, сендерге дем бергелі. Не балабын құрындар, Ленинградтың ерлері. Өнерлі полицейдің женісі халықаралық әйелдер күні қарсаңында белгілі болып, тиісті марапатқа ие болды. Оған қоса полицей бойжеткеннің қызметі де жуырда өсті. Әсел Оразбаева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Италияның Рим қаласында күрес түрлерінен Маттео Пеликоне рейтингтік турнирі мәресіне жетті. Аталмыш додада еркін күрестен Қазақстан құрамасы сәтті өнер көрсетіп, 3 алтын, 2 күміш және 3 қола медаль жеңіп алды. Осы турнирде солтүстік қазақстандық Нұрқожа Қайпанов 74 келі салмақпен сынға түсіп, қола медальді қанағат тұтты. Алғашқы айналымда ол 2 дүркін әлем чемпионы Рио Олимпиадасының қола жүлдегері италиялық балуанға есе жіберіп алды. Бұл кездесу 6-0 есебімен Қайпановтың жеңілісімен аяқталды. Айта кетейік, Нұрқожа 70 келіде әлем чемпионатының жүлдегері. Ол былтыр олимпиадалық салмаққа ауысқан еді. Өткен демалыс күндері Петропавлда қазақ күресінен батыр қолбасшы Ақын Қожаберген Жырау атындағы республикалық турнир өтті. Ұлттық ойындарымызды дәріптеп, жастар арасында саламатты өмір салтын насихаттауды мақсат еткен додаға еліміздің 11 өңірінің палуандары қатысып, боз кілемде мықтыны анықтады. Қазақ күресі бұл жайғана спорттың бір түрі емес, ұлтымыздың болмысын айқындайтын салтымыз. Сондықтан да соңғы жылдары күрестің бұл түрін дамытуға үлкен көңіл бөлініп отыр. Петропавлда өткен республикалық турнирге еліміздің мықты балуандары жиналды. Мақсаттары жеңіс тұғырынан көріну. Жарыс маған қатты ұнады. Балуандар да өз бабында екен. Карантинға қарамастан барлық талаптарды орындап жатқан осы әкімшілікке, жарыс ұйымдастырушыларға бәріне алғысымды білдіремін. Жалпы деңгейде, жоғарғы деңгейде деп өз басым санаймын. Жарысқа еліміздің 11 өңірінен 200-ге тарта палуан келген. Облыстық деңгейде сараланған спортшылардың қай-қайсысы да осал емес. Десе де жерлесіміз Қайрат Ернар намысты қолдан берген жоқ. Қарсыласынан басым түсті. Қарсылас жақсы, мықты дайындалған. Осы шығып жүргеміз бірге. Екінші рет кезігіп тұрып, үйтіп-үйтіп жеңіске жеттік. Сол алашса чемпион боламын деген ойдамын. Дүбірлі тодаға 2004-2005 жыл туған жасөспірімдер қатысты, бірақ олардың табиғи дарыны мен физикалық дайындығы болашақта үлкен үміт күттіреді. Боз кілемде бақтарын сынаған спортшылар 9 салмақ дәрежесінде белдесті. Соңғы жылдары облысымызда қазақ күресі дамып өсіп келе жатыр. Бүгінгі күні мынау аудандарымызда, ауылдарымызда мектептерде секциялар бар. Балаларымыз қазақ күресімен шұғылданып жатыр. Соған бізді спорт ардагерлері қуантады. Жарыс қорытындысы бойынша жерлестеріміз 46 келі салмақта Алдияр Көшербаев, 55 келі салмақта Дмитрий Динер, 82 келіде Егізбай Нұрәлі жеңіс тұғырынан көрінді. Нұрсұлтан Тілектесов, Богдан Петров, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Жергілікті Есіл СК волейбол командасы ел біріншілігінде 47 ұпай жинап плей-оффқа өтті. Чемпионат Ақтау қаласында 21-28 ақпан аралығында өтті. Тартысты додаға Қазақстанның түкпір-түкпірінен 8 құрама қатысты. Есіл СК волейбол командасы 2005 жылы құрылған. Ол бір жылдан кейін, яғни 2006 жылы Қазақстан Республикасының чемпионатының жоғары лигасында бірінші орынға ие болған. Бүгінгі күні де команда жақсы нәтиже көрсетіп келеді. Сложность была в том, что команда очень все сильные. Біз Қазақстан Республикасының чемпионатының 4-ші турында жақсы нәтиже көрсетті. Құрама 2-ші орынды иеленді. Шыны керек ойындар қиын болды, бірақ біз бар күшімізді салып керек ұпай жинап алдық. Плей-оффқа өту үшін Тараз Өскемен Көкшетау қалаларымен тартысты ойынға түстік. Енді бір ай плей-оффқа дайындалатын боламыз. Плей-офф 2-9 сәуір аралығында Павлодар қаласында өтеді. Онда 4 команда өзара бақ сынайды. Есіл СК волейбол құрамасы Қазақстан Республикасының чемпионатының шешуші турына дайындыққа кірісіп кетті. Мадима Кенов 24 жаста волейболмен 6 жыл айналысып келеді.
Бұл бізге чемпионат жақсы басталды деуге болмайды. Енді ауыр басталды. Кубокта біз 7-ші орынға түсіп қалып, және де 1-ші және 2-ші турда да біз қатты өз өнерімізді көрсете алмадық. Және де міне қаңтар айынан бастап 21-ші жылы біз Алтай Өскемен қаласында біз жақсы өнер көрсеттік. 2-ші орынға ие болып, 3-ші турда және де 4-ші соңғы турға біз Ақтау қаласына бардық. Ақтау қаласында біз 2-ші орынға жеттік. Общая таблица бойынша біз 47 ұпаймен 4-ші орынға орналасып, плей-оффқа жолдама алдық. Енді плей-оффқа біз бар күшімізді салып дайындалып жатырмыз. Сәуір айында енді біз Павлодар қаласында плей-оффты бастаймыз. Бар күшімізді саламыз медаль алуға. Есіл СК волейбол командасы 2020 жылы Қазақстан халықтарының спартакиадасында күміс жүлдегер атанды. Индира Ахатқызы, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айдар хабарымыз осы, алда орай болжама, аман сау болыңыздар.